Бауырсақ ертегісі. Ерте-ерте ертеде, ешкі жүні бөртеде, баяғы бір заманда ата мен әже өмір сүріпті. Бір күні атаның қарны ашып, әжеден бауырсақ жасап беруін сұрайды. Әй, кемпір, маған бауырсақ пісіріп берші. Жарайды, бірақ менде ұн бітіп қалыпты, дейді әже. Ата біраз ойланып тұрып әжеге: ыдыстың түбіндегі қалған ұнды қырып-қырып, бір бауырсақ жасап пісір, депті. Әже атаның айтқанын орындап, ыдыстың түбіндегі ұнды қырып-қырып, бір бауырсақ жасап пешке салады. Піскен ыстық бауырсақты терезеге суып тұрсын деп қойып қояды. Біраз уақыттан кейін бауырсаққа жан бітеді. Іші пысқан бауырсақ қашып кетуді ойлайды. Ол домалаңдап терезеден секіріп түсіп, жерден екі аяқ жолға тартады. Сол екі аяқ жолмен домалаңдап келе жатса, бауырсақтың алдынан қоян шығады. Қоян бауырсақты көріп, қарны құрылдап кетеді. Сөйтіп қоян бауырсаққа: Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін. Бауырсақ: Жемеші мені, қоян, мен саған ән айтып беремін, дейді. Бауырсақ әнін бастайды. Мен атамнан да қаштым, апамнан да қаштым, енді қоян сенен де қашып кетемін, деп бауырсақ қояннан қашып кетеді. Бауырсақ әрі қаратай домалаңдап келе жатса, алдынан сұр қасқыр шығады. Қасқыр бауырсақты көріп, жегісі келіп, бауырсаққа айтады: Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін. Бауырсақ: Жемеші мені, қасеке, мен саған ән айтып беремін, дейді. Бауырсақ әнін бастап айтады. Мен атамнан да қаштым, апамнан да қаштым, қояннан да қаштым, енді, қасеке, сенен де қашып кетемін, деп бауырсақ қасқырдан қашып кетеді. Қасқырдан қашып домалаңдап келе жатқан бауырсақтың алдынан аю шығады. Аю да бауырсақты көріп, жегісі келіп кетеді. Аю: Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін, дейді. Бауырсақ: Жемеші мені, аю, мен саған ән айтып беремін, деп әнін бастайды. Мен атамнан да қаштым, апамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, енді, аю, сенен де қашып кетемін, деп бауырсақ аюдан да қашып кетеді. Бауырсақ әрі қаратай жолын жалғастырып, домалаңдап кете береді. Домалаңдап, домалаңдап келе жатса, алдынан қу түлкі шығады. Ол да бауырсақты көріп, қалай жеп алсам екен деп ойлайды. Сонымен қу түлкі бауырсаққа жақындап мақтай бастайды. Ой, қандай томпақ, қып-қызыл бауырсақ, сондай сүйкімді. Бауырсақ қатты қуанып кетеді, сосын әнін айтады. Мен атамнан да қаштым, апамнан да қаштым, қояннан да қаштым, қасқырдан да қаштым, аюдан да қаштым, енді түлкі, дей бергенде, түлкі бауырсақтың әнін бөліп: Бауырсақ, мен қартайдым, мына құлақ құрғыр естімейді, сен менің тұмсығыма шығып, әніңді айтып берші, дейді. Бауырсақ түлкінің тұмсығына шығып, әнін бастайды. Мен атамнан да қаштым, апамнан да, дей бергенде, түлкі бауырсақты ап деп асай салады. Соңы.